Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармашы Марат Жақсылықұлы. Алдымен аңдатпа. Қордай ауданында қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды. Үкімет пен жергілікті бюджеттен қомақты қаржы бөлінбек. Үкімет комиссиясы қазір Қордай ауданында Жамбыл облысында жұмыс істеуде. Бүгін ертең ол өзінің жұмысын бітіреді. Эзоп тілі. Бұл Абайдың қазақ әдебиетіне әкелген жаңалығының бірі. Ақынның 10 аудармасы осы бағытқа арналған. Абай бізге жеткізгенде Крылов өз халқы, өз ұлтының бейнесін алды. Абай біздің өзіміздің бейнемізді алды. Ақпанда алданбаңыз. Алдағы апта елімізде күн күрт суытады. Өңірдің кей аймақтарында ауа температурасы -10-15 градусқа дейін төмендейді. 11-14 ақпан аралығында кей жерлерде желдің күші 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Қордай ауданында қайта қалпына келтіру жұмыстары басталады. Өткен аптадағы келеңсіз оқиғадан кейін үйлер мен қираған ғимараттарды қайта жөндеуге үкімет пен жергілікті бюджеттен қаржы бөлінбек. Бұл жайлы премьер-министрдің бірінші орынбасары қаржы министрі Әлихан Смайылов айтты. Қазір үкіметке бөлінген нысандарды қалпына келтіру жөнінде жоспар әзірлеу тапсырылған. Үкімет комиссиясы қазір Қордай ауданында Жамбыл облысында жұмыс істеуде. Бүгін ертең ол өзінің жұмысын бітіреді. Сол жұмыстың нәтижесі бойынша ақша бөлу шешімдер қабылданатын болады. Ақша бөлінетін жағдай болғанда ол үкіметтің резервінен бөлінетін болады. Осы жағдайда байланысты мәселенің барлығы үкіметтің арнайы резерві бар, төтенше жағдайға байланысты. Сол резервтен бөлінетін болады және жергілікті бюджеттен де қаржының бір бөлігі бөлінетін болады. Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнізоров қызметінен кетті. Ол лауазымнан өз еркімен босатылған. Мұны аймақ әкімі Амандық Баталов бүгін аппарат жиынында мәлімдеді. Бағдат Сайланбайұлы әкім аппаратында қызмет жасаған кезеңде өзін білімді де білікті басшы ретінде көрсете білді. Ел басқару ісінде тәжірибесі молдығын танытты, деді Амандық Ғаббасұлы. Бағдат Мәнізоровтың Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстарына өңірді газдандыру ісіне қосқан үлесін атай кетті. Алғысын айтты. Естеріңізге сала кетейік, Бағдат Мәнізоров Алматы облысы әкімінің орынбасары қызметіне 2019 жылдың шілде айында тағайындалған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын, кәсіпкерлік және туризм салаларына жетекшілік етті. Ұлы Отан соғысында ерен ерлік көрсеткен Қазақстанды ғаз болған жоқ. Қатарында бір тәулікте жаудың 150-ден астамын жер жастандырған жауынгер Төлеген Тоқтаров есімі ерекше. Даңқты сарбаз осыдан 78 жыл бұрын дәл осы күні ерлікпен қаза тапты. Бұл әнді соғыс кезінде атақты композитор Рамазан Елебаев шығарған. Өлең Сұрапыл шақта талай әскердің рухын көтерген деседі. Туындыға түрткі болған Төлеген Тоқтаров. Жүрегі түкті жауынгердің ерен ерлігі. Қазақтың қаһарманылы 1920 жылы Шығыс Қазақстан облысы Улан ауданында туған. Жастық шағынан жалынды жігіт 21 жасында соғысқа өз еркімен аттанды. Кейін Мәскеу маңында Панфилов атындағы 8-ші гвардиялық дивизияның автоматшылар ротасында шайқасты. Қаруластар арасында ерекше қайсарлығымен көзге түскен. Ажалдың көзіне тура қара, кірпік қақпа, сонда сенен ажал қорқады, сен жеңесің, дейтін ол. 12-ші қаңтардан 9-ші ақпанға дейін ғана соғысқан. Өте көп уақыт емес, азақ уақыт. Бірақ сол аз уақыттың ішінде тіпті замандастары, сол кезде қаруластары және нақты сол 75-ші полктың саяси жетекшісі болған қазақстандық өзіміздің азаматымыз, бәрімізге белгілі Ұлы Отан соғысының ардагері Мәлік Ғабдуллиннің берген сол кездегі сұхбаты және кеңес өкіметіне жазған ұсыныс хаты бойынша қаруластарының еске алған кейінгі артынан жинаған материалы бойынша Төлеген Тоқтаров
бір тәулікті 150 немістің көзін жойғаны хабарланады. Батылда бекем қимылдайтын Төлеген Тоқтаров ерлігі майдан даласында тез тарады. Әсіресе 1942 жылы Нагаткина, Соколова, Трашкова, Кракова деревнялар үшін болған ұрыстардағы батырлығы өзге жауынгерлердің жігерін жаныды. Даңқты сарбаз Бородино үшін болған қақтығыста қаһармандықпен қаза тапты. Оның айқастағы соңғы сәтін көзбен көрген Кеңес одағының батыры, белгілі жазушы Мәлік Ғабдуллин Төлеген жайлы естелігінде былай деп жазған. 1942 жылдың 9-шы ақпаны. Түс кезінде немістер батыл күшпен қайта шабуыл жасады. Бұл жолы немістердің шабуылына бүкіл батальон автоматшылар аттанды. Нағыз күшті соғыс басталды. Шайқас кезінде оқ дәрісі таусылған Төлеген ішінен ауыр жараланды. Төлеген әуіпте орнынан атып тұрды да салбырап шыққан жаралы шегін қарнына қысып, автоматын қолына ала жүгірген бетімен неміс офицерінің қақ басынан періп жіберді. Офицерді жайратып салып, қайта орала бергенде жаудың қайта атылған пулемет оғы оның кеудесіне тиді. Есілер, Төлеген осында ерлік өліммен қаза болды. Төлегеннің сүйегі Бородиноның күншығыс шетіндегі төбеге жерленді. 1943 жылы отан үшін жанын қиған Төлеген Тоқтаровқа Кеңес одағының батыр атағы берілді. Ерлік әнін тудырған жауынгер жайлы инженер жазушы Көпжасар Сақабайұлы «Намыс» атты кітабын, ақын Баймұратов «Ер Төлеген» дастанын, Байғанин 25 поэмасын жазды. Ал кеңес дәуірінде білім алған оқушылар батыр бабаларына еліктеп өсті. Біздің ана тіл, ұмытпасам, ана тіл оқулығында оның кәдімгі өзінің үлкен бір суреті болған. Және оғысының ерліктері ол кезден идеология бөлік, кеңестік идеология, кеңестік батырларды таныту мақсатында жасалынады ғой. Сол секілді осы Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова, Төлеген Тоқтаров, Ғани Мұратбаев, олардың кәдімгі азаматтық тұлғалары енді бізді қызықтырды сол кезде. Әрқайсымыз ойын ойнаған кезі көзінде біреміз Төлеген Тоқтаров боламыз деп, біреміз Ғани Мұратбаев боламыз, біреміз Талғат Бегелдинов боламыз деген үлкен бір армандар жүретін. Бүгінде ер Төлеген ерлігін тек қазақ жұрты ғана емес, кешегі Кеңес одағының көлемі түгел мойындайды. 2017 жылы Ресейдің Старая Руссо қаласында жауынгер рухына арналған ескерткіш бой көтерді. Себебі батыр баба дәл осы жерде жеңіс үшін жан тапсырған. Сондықтан жергілікті халық қазақтың қаһарман ұлын ерекше қадір тұтады. Тоқтаров туралы өлең оқып, азаттық жолында ажал құшқанын аңыз ғып айтады. Айзада Оразалы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Биыл екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 75 жылы. Осыған орай елде басталған біз жеңістің мұрагеріміз тағзым эстафетасы Еңбекші Қазақ ауданында табысталды. Онда майданға қатысқан жауынгерлер шақыртылып, аймақ орталығында Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның 66-54 әскери бөлімі салтанатты шеру ұйымдастырды. Бейбіт өмір сыйлаған ардагерлерге құрмет көрсетіліп, майдан алаңында шейіт болған қазақстандықтарды еске алды. Шараға қатысушылар алдымен Есік қаласындағы орталық алаңда Ұлы Отан соғысында қаза болған жауынгерлерге арналған ескерткішке жиылды. Отан үшін қан майданда жанын қиған есіл ерлердің ерен ерлігін еске алды. Рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қойды. Ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына арналған біз жеңістің мұрагеріміз атты тағзым эстафетасы аудандық мәдениет үйінде жалғасты. Жиында 8-ші гвардиялық мотоатқыштар дивизиясының көшірме жауынгерлік туы Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 66-54 әскери бөліміне табысталды. 8-ші әскери құрама Алматыда 1941 жылы жасақталған алғашында 316-ші атқыштар дивизиясы болып аталса, Мәскеу түбіндегі көрсеткен ерен ерлігі үшін 8-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы атағына ие болған. Оның жауынгерлік жолы Мәскеуден Берлинге дейін жалғасты. 1941 жылдың қараша айында олар Центр атты неміс әскер тобының алдыңғыларының басын қайтарып, Мәскеу түбіндегі шайқаста ерліктерімен әйгілі болды. Ұйым жауынгерлік табандылық пен ерліктің отанға шексіз берілген үлгісі ретінде тарихта қалды. Алаңға жиналғандар 28 Панфиловшы батырдың ерлігін айтысты. 100-ге тарта 66-54 әскери бөлімінің қызметшілері салтанат шеру ұйымдастырып, жауынгерлердің суреттерін алып жүрді. 100 өткен шерудің ең алдыңғы мақсаты ол бүкіл халыққа көрсету. Осындай 8-ші атқыштар дивизиясы осы Қазақстанда құралып, осындай генерал Панфиловымыз бар, қазақ елінің азаматтарын соғысқа басқарып апарып, жеңіске дейін жеткен кісілердің
жолын көрсету. 5-ші ақпаннан бастап, 5-ші мамырға дейін бұл эстафета жүріп өтеді. Бұл эстафета 11 000 километр бүкіл Қазақстанның облыстарында, қалаларында, осы аудандарында осындай іс-шаралар өтеді. Ал біз 5-ші Қазақстан ауданын төңірегінде өтіп жатқан себебіміз ол жастарға көрсету. Еске алу жиынына Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер, ұрыс алаңында қаза болған сарбаздардың ұрпақтары және аймақ тұрғындары жиылды. Жалпы аймақта қазіргі таңда 7 соғыс ардагері тұрады. Мен 43 жылдан бастап соғысқа қатыстым. Менің алдыменен 41 жыл әкем кетті, содан кейін ағам кетті. Жеңіс алған себебіміз біздің жастарымыз соғысқа қатысқан әр азамат. Ол не үшін соғысы батыр, кім үшін соғысы батыр, өзінің ата мекені үшін, өзінің туып өскен жері үшін, ата бабасының жерін қорғау үшін. Салтанатты шеру концерттік бағдарламаға ұласты. Онда майдан алаңындағы жауынгерлердің қайсар ерлігі, сұрапыл жылдардағы әскерлердің толқын сезімдерін бейнелейтін қойылыммен жалғасты. Бейбіт елдің ұрпақтары жауынгерлерге арнап, арнау жырларын оқып, әндерін арнады. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Кезекті кездесу жастарға арналған мемлекеттік бағдарламалар Талдықорған гуманитарлық техникалық колледжінде өткен шарада талқыланды. Онда арнайы құрылған топ өкілдері дипломмен ауылға серпін 2050, бизнестің жол картасы 2020 және жас проджект жобасына қалай қатысуға болатынын түсіндірді. Студенттер сауалдарын қойды, сәйкесінше жауапталды. Кездесуде анық болған нәрсе, мұндағы білімгерлердің жеке кәсіп ашуға ынтасы зор. Оларды әсіресе жас проджект жобасы қызықтырды. Мынаған келетін болсақ, мысалға 1 миллион көлемінде ақшаны алып, кішігірім бизнесінді ашып, содан бастап уже ол 5 айдан кейін өзіңе заңды түрде, өзің атына, өзің ақша таба беруге болады екен. Соған қарап отырып, бұл маған тиімді мысалға. Осы сәуір айында барлық аудан қалаларды, Шалғайдағы елді мекендерді аралап осы мемлекеттік бағдарламалар бойынша түсіндіру жоспары жоспарда тұр. Біз әрбір жерде кездесу өткізгенде үлестірме қағаздар таратып кетеміз, өзіміздің электронды адрес және телефондарымызды тастап кетеміз. Бізге хабарласып, барлық ақпараттар алып, осы дипломмен ауылға, барлық осы ауылға қатысты бағдарламалар бойынша қазір жұмысқа орналасып, кәсіптерін ашып, оқуларын жалғастыруда. Алматы облысында сот атқару жүйесін цифрландыру қарқынды жүргізіліп жатыр. Инновациялардың арқасында сот орындаушыларының қызметі әлде қайда жеңілдеді. Жеке сот орындаушылар алқасының аймақтық отырысында қатысқан тілші толықтырсын. Қазақстанда сотқа жүгінушілер саны артты. Мәселен, өткен жылы атқарушылардың іс жүргізу саны 440 мыңнан асқан. Бұл әр жеке сот орындаушысының жұмысын қиындатып жіберді. Қазір облыста 127 жеке сот орындаушысы бар. 2018 жылмен салыстыратын болсақ, бізде 192 миллиард теңгеден астам соммаға 263 850-ден астам атқарушылық іс жүргізілді. Яғни өсім салыстырмалы түрде 67,6% құрайды. Яғни әр сот орындаушысына 290 атқарушылық іс жүргізу жүктеледі. Бұл тек бір айға. Қазіргі таңда сот орындаушыларының жұмысын жеңілдету үшін СМС функциясы жұмыс істейді, яғни борышкерге СМС арқылы хат жіберіледі. Бұл өз кезегінде пошта арқылы жіберілетін хаттың орнына қолданылады, қаржылық шығындарды азайтады. Сонымен қатар азаматтарға ыңғайлы болу үшін банктік шоттарды уақытша жабу, мүлікті тәркілеу, елден кетуді шектеу сияқты басқа да қызмет түрлері әзірленді. Облыста жеке сот орындаушылар базасына жаңа қызметтер енгізілді. Мәселен, борышкердің құжаттарын өңдеуге арналған модуль. Модуль Сиапсу 12 негізгі сұранысы негізінде борышкердің құжаттарын автоматты түрде жинайды. Яғни жеке тұлға туралы мәлімет, өз атына тіркелген жылжымайтын мүлік, көлік сынды ақпарат береді. Енді жергілікті азаматтар өңірлік палатаның ресми сайты мен байланыс орталығы арқылы әртүрлі қызмет түрлерін ала алады. Жеке сот орындаушыларының пікірінше, мұндай цифрландыру қызметі олардың жұмыстарының ілгерілеуіне ықпал етеді. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы.
Асыл сөзді десең, абайды оқы ерінде. Талдықорғандық номері 16-шы мектеп ұжымы бас ақынның мерейтойын атап өтті. Әсерлі ұйымдастырылған әдеби кешке 100-ге тарта оқушы мен ата-аналар мен профессорлар қатысты. Іс-шарада ұлы ойшылдың қара сөздері үш тілде оқылып, жырлары жатқайтылды. Сондай-ақ халық жадына сіңген әндері шырқалып, Ескендір поэмасы сахналанды. Оқушылар қаламгердің аударма мысалдарын да қалыс қалдырмады. Шырылда оқы шегіртке ұршып жүріп ән салған, көгалды қоп көлектіп, қызықпен жүріп жаздалған. Абайдың 175 жылдығына арналған шаралардың барлығы жаңа форматта өтіп атыр. Бүгінгі шара ол әдеби сазды кеш. Абай Құнанбаевтың осыдан 100 жыл бұрын айтқан сөздерінен қазіргі таңда, қазіргі жастардың бойларына ой түйіп, жаңаша ойлап, жаңғырып, жаңаруына бағытталған шара өзінің мақсатына жетті деп ойлаймын. Абайдың қазақ әдебиетіне әкелген жаңалығының бірі Эзоп тілі. Мысалдар, ақынның 13 аудармасы осы бағытқа арналған. Көпшілік ойшылдың Иван Крылов мысалдарын аударғанын жақсы біледі. Дегенмен мамандар жаңашыл жанрдың тамыры тереңде жатқанын айтады. Қазақ әдебиетінде мысал ұғымы алғаш 19-шы ғасырда пайда болды. Сатиралық жанрдың ұлы далада қалыптасуына үлес қосқан үш мысалшыны атауға болады. Олар Абай Құнанбайұлы, Ыбырай Алтынсарин, Ахмет Байтұрсынұлы. Көрнекті тұлғалардың әрқайсысы орыс жазушысы Иван Крылов шығармаларын өзінше аударды. Мәселен, ақынның Қарға мен Түлкісін Ыбырай да, Абай да тәржімалаған. Екі автор мысалының мазмұны мен айтар ойы да бір. Дегенмен жұртшылық арасында бас ақын нұсқасы кең таралды. Тіпті Абай мысалдарындағы іс бітті, қу кетті сынды тіркестер жұрт аузында жиі айтылатын афоризмге айналған. Алып ойшылдың ұлылығы да осында жатса керек. Нақты мысал келетін болсақ, мына Крылов өзінің сол өлеңдерін жазған уақытта нақты деталь арқылы 26 сөз мысалы қарамелік алатын болсақ, емеменшілікті алатын болсақ 36 мысалы. Ал енді жердегі қозы мен содан кейін қасқыра келетін болсақ 40 сөз. Осылардың барлығы жолдарын мәмілетін болсақ, қысқа алында Абай Құнанбаевтың өлеңдерінде мүмкіндіңше ұзақтау, 50-60 жыл соны пайдаланды. Абай Құнанбаевтың болса, әрбір сюжеттің ең басында қай жерде болды, содан кейін адамның тәрбиесіне, дидактикалық мәселесі бойынша қалай әсер етеді, осының бәрін жазады дағы, содан кейін сюжетке түседі. Белинскийше айтар болсақ, мысал сатираға суғарылған поэзияның нағыз ерекше жанры. Оның түп тамыры сонау біздің заманнан бұрынғы 6-шы ғасырда өмір сүрген Эзоптан басталады. Кейбір деректерге сүйенсек, сатираның атасы саналған грек перзенті қарапайым құл болған. Басшылардың озбырлығы мен әділетсіз әрекеттеріне күйінген Эзоп ішкі азабын жан баласына шығара алмай қиналған. Сондықтан адамдарды жан-жануарға теңей отырып, астарлы ой айтудың жаңа тәсілін ойлап тапты. Содан бастап әдебиетте Эзоп тілі деген ұғым пайда болды. Оның бізге жеткен 400-ге жуық мысалы бар. Аңызға айналған сатиригізін ежелгі Рим сықақшысы Федор мен көнегірек ойшылы Бабриден бастап, бергі Лафонтен мен Крыловқа, Абай мен Байтұрсынұлына дейінгі талай мықты жалғады. Бұл Эзоптағы көптеген әңгімелер хикаят әңгіме ретінде айтылған ғой. Ал Крылов оны өлеңге алып келді. Абай бізге жеткізгенде Крылов өз халқы, өз ұлтының бейнесін алды. Абай біздің өзіміздің бейнемізді алды. Біздің тілімізге, санамызға, ойымызға түсінікті етіп жырлап берді. Мысалы, жаңағы инелікпен құмырсқа болатын болса, бізде шегіртке мен құмырсқа, өйткені шегіртке жазып шырылдап жүріп, инеліктен гөрі. Қазақ инелікті ондай жаман деп суреттемейді. Бүгінде Абай Құнанбаевтың бізге жеткен 56 аудармасы бар. Оның 13-і Крылов мысалдары. Ақын оларды 1882 жылдан бастап аударған. Атақты жазушы Мұхтар Әуезов Абайдың тек 5 мысалын жоғары бағалап, қалған 8-іне күмән келтірген. Мұхтар Әуезов әрине осы өлеңдерінің аудармаларының ішінде біразына күмән келтіргені бар. Оның себебі Әуезов кейін осылардың барлығын сол шығармалар не жинақтарын енгізді ғой өзі. Ал басында күмән келтіргені Абай сөзі деп жиналған көптеген өлеңдердің біразы Абайдық болмай шыққан. Сондықтан жаңағы Абайдың өлеңдерін жаңағы көп мол етеміз деп көбі кетіп алмайық деген. Шырыл дауық шегіртке ыршып жүріп ән салған. Көгалды қуып көл айттап, қызықпен жүріп жаздалған. Крылов орыс әдебиетіне сатира жанрын,
оның ішінде мысал үлгісін әкелгендердің ішінен үздік шықты. Абай да қазақ даласына Эзоп тілін енгізгендердің бірі де бірегей атанды. Десе де соңғы уақыттары газет беттерінен сатираны сирек көреміз. Әсіресе мысалды. Соған қарап қазақ әдебиеті Абай мұра еткен аллегориялық жанрдан ажырап бара жатыр ма деген ой туады. Айзада Оразалы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Абай шығармашылығы татулық пен ынтымақтың ұйтқысы. Ұлтына қарамай халықты бір арнаға біріктіретін құндымыра. Осы орайда Талдықорғанда қазақтың бас ақынының 175 жылдық мерейтойы аясында көркемсөз оқу сайысы өтті. Өзге ұлт өкілдері арасында ұйымдастырылған кешке облыс орталығындағы орта мектептерден 23 оқушы қатысты. Игілігі мол әдеби кештің өтуіне қалалық Нұр Отан партиясының өкілдері мұрындық болды. Басты мақсат жастарға адамгершілік құндылықтарды сіңіріп, мәдениетті насихаттау дейді кеш ұйымдастырушылары. Сайыс қорытындысы бойынша қазылар алқасының шешімімен номер 2-ші мектептің оқушысы Сыраждин Файзуллаев бас жүлдені жеңіп алса, бірінші орын 28-ші IT-лицейінің оқушысы Владислав Филкинге бұйырды. Екінші орынды номер 12-ші орта мектеп гимназиясының оқушысы Фисюков Станислав еленді. Ал үшінші орында еркін ауылдық номері 11-ші орта мектептің білімгері Мария Нұрасилова еншіледі. Менің ұлтым ұйғыр. Мен Абай Құнанбайұлын көп өлеңдерін жатқа оқып жүрмін. Маған оның өлеңдері қатты ұнайды. Әсіресе өлең сөздің патшасы сөз сарасы. Енді мен оның 31-ші қара сөзінде жаттап алғам. Бұл қара сөзінде адам ұмытпастыққа түрлі нәрсе бар екен, соларды жатқа білу керек екен үйретеді. Тұрғындар назарына, алдағы апта елімізде күн күрт суытады. Синоптиктердің мәліметінше, үш тәулікте оңтүстік облыстарда жауын шашын, боран, тұман, көктайғақ күтіледі. Шығыс пен орталық аймақта түнгі температура 33-33 градусқа дейін төмендейді. Аяз күшейеді. Ал Алматы облысында 11-14 ақпан аралығында ауа температурасы қалыпты -5-10 градус. Десе де өңірде кей аймақтарында 10-15 градусқа дейін суытады. Айта кетсек, қазіргі таңда қауіпсіздікке байланысты республикалық және облыстық маңызы бар автомобиль жолдарының 27 учаскесінде қозғалыс тоқтатылды. Батыстан шығысқа қарай ауыспалы жел соғады. Күші 9-14 метр секунд. 11-14 ақпан аралығында кей жерлерде желдің күші 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Ауа температурасы түнде 5-10, кей жерлерде 2 градус жылыдан 0-5, кей жерлерде 10-15 градус аязға дейін төмендейді. Талғар ауданында қазақ күресінен жасөспірімдер арасында республикалық жарыс өтті. Оған еліміздің әр аймағынан 300-ден аса балуан келіп қатысты. Спорттық шара ағиға ақын Мұқағали Мақатаевты еске алуға арналды. Қазақтың мұзбалақ ақыны Мұқағали Мақатаевты еске алуға арналған балуандар бәсекесі биыл Талғарда 10-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. 310 спортшы 9 салмақ дәрежесі бойынша мықтыларын анықтады. Жылдан жылға қатысушылар саны артып, шеберлік деңгейі өскен дейді спорт сарапшылары. Қазақ күресінің деңгейі жоғары көтеріліп жатыр. Мына өзіміздің ұлттық спорт, осы ұлттық спортымызды жоғары дамытсақ па деген ойдамыз. 10 жылдан бері өтіп жатқан жарыс көптеген балуанның шеберлігін шыңдап тәжірибе жинауына мүмкіндік берді. Осыған байланысты бірқатар өңірлер турнирде өз құрамаларын жасақтап алуды дәстүрге айналдырған. Мұқағалиде осындай ақиық ақынның жарысына қатысу үшін біз үшін үлкен мәртебе. Осы шығармаларында қалай қайсарлы жігерлі мінезі көрсетсе, біз осы жарыста өзіміздің өнерімізді танытамыз деген ойдамыз. Өзім 5-ші класстан келдім. Бұл күреске өзім әкеме келген болатын. Содан тер төктім. Мына сол тердің жемісін жедім. Мен мерға шығып, мерді әлемін бағындырам, қазақтың туын жоғары көтерем. Бұл жарыста Жамбыл облысы командалық есепте топ жарды. Екінші орын Жетісу өңірінің спортшыларына тиді. Қола жүлде Алматы қаласының балуандарына бұйырды. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.